Бизнестің тұрақты дамуы мен еліміздің табиғи ресурстарын сақтау арасындағы тепе-теңдікті табу. Бүгін табиғат жанашырлары мен бизнес өкілдері осы тақырыпты талқылады. Жұмыс істеп тұрған бизнеске төнетін қатерлер, жаңа экологиялық стандарттарға ауыртпалықсыз көшу бас қосудағы негізгі мәселе болды. Өнеркәсіптік және экологиялық қауіпсіздік, энергетика мәселелерін жүйелеу жиында әңгіме болған өзекті тақырыптар. Қоршаған ортаны қорғаудағы кәсіпорындардың қызметі. Басқосуда осы ой електен өтіп мамандар түрлі пікір білдірді. Мәселен, мәжіліс депутаты Еділ Жаңбыршин елдегі кәсіпорындарда автоматты мониторингтік жүйені енгізу мәселесін көтерді. Депутат бұл тақырыпты бұған дейін де сөз етіпті. Десе де, бұл бағыттағы жұмыстар баяу жүріп жатқан көрінеді. Автоматтық жүйе мына шығып жатқан ластықтарды фиксация жасайтын. Ол әлі күнге дейін толық қондырылған жоқ ірі компанияларда және ірі экологиялық нүктелерде. Бұл мәселені біз қоймай, жаппай, қандай шығындылар шығып жатқан қоршаған ортаға анықтау қиын болады. Бұл мәселе. Екінші қазір туындап жатқан мәселе бұл біздегі мына қоғамдық тыңдаулар. Олардың формалын өтеуі. Бұл жөнінде де әлде де жұмыстар жасауымыз керек. Зиянды шығындыларды азайтуда жақсы нәтижеге қол жеткізгіміз келсе, аталған жұмыстарды тезірек жүйелеуіміз керек деді депутат. Айта кетейік, ірі кәсіпорындар мониторингтік автоматтандырылған жүйесін биыл 1 қаңтардан кешікпей орнатуы тиіс болған. Бірақ олар заңға бағынбай, кодекске құлақ аспай отыр. Айтпақшы, 3 жыл бұрын қабылданып, бірақ 2021-дің шілдесінде қолданысқа берілген экология кодексінің де шикі тұстары аз емес екен. Ал депутат Бақытжан Базарбек мәжіліске экология үшін қауіпті ұсыныстар келіп түсіп жатқанын айтты. Сегодня сколько там? 8 месяцев мы тут, 7 месяцев в мәжілісте. Біз мәжілісте 7 ай болдық және бизнес тарапынан экологияға зиян келтіретін түсініксіз ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Мұны қалай қарастыруға болады? Мысалы, қоғамдық тыңдаусыз, экологиялық рұқсатсыз және қоршаған ортаға әсерді бағалаусыз ерекше қорғалатын табиғи аймақтар аумағында карьерлер әзірлеу. Мұны қалай түсінуге болады? Ең өкініштісі, мұның артында мемлекеттік органдар тұр. Депутат сондықтан бірінші кезекте бизнес пен халықтың мүддесі сәйкес келу керек деп отыр. Ал кәсіп пен экологиялық қоғамдастық өкілдерін парламентпен бірге ықпалдасып жұмыс істеуге шақырды. Әділжан Бердібеков, Виктор Джегерис, Атамекен Бизнес.